Колумбияда зика безгегнен екі сәби микроцефалия дертіне шалдыққан. Бұл ақпараты елдің денсаулық сақтау министрлігі растап отыр. Бүгінгі таңда елде қауіпті вирусты жұқтырған тұрғындар саны 61 мыңнан асып кеткен. Зика безгегі маса арқылы таратылатын ауру. Ол ең алдымен жүкті әйелдер үшін қауіпті. Өйткені вирус кесірінен құрсақтағы сәби микроцефалияға шалдығуы мүмкін. Бұл ауру кезінде нәрестенің бас сүйегі өлшемі мен ми өлшемі кішірейеді екен. Thank you.